Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Семейге жұмыс сапарымен келді. Сапар барысында президент ұлы ақын Абай ұлдары мен ескерткішінің ашылу салтанатына қатысып, Абайдың Жидебай бөрілі мемлекеттік тарихи мәдени және әдеби мемориалдық қорық мұражайын аралап көрді. Сонымен қатар Қарағайлы ықшам ауданындағы құрылыс жұмыстарымен танысып, көп балалы аналармен кездесті. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевты Шығыс Қазақстан облысының әкімі Даниал Ахметов пен Семей қаласының әкімі Ермак Сәлімов әуежайда қарсы алды. Президенттің Семей қаласына жұмыс сапары ұлы ақын Абай ұлдары мен ескерткішінің ашылу салтанатымен басталды. Аталған композиция данышпан Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойына орай ашылды. Ескерткіште Абай ұлдары Ақылбаймен және Тұрағұлмен бірге бейнеленген. Композиция идеясы портреттік ұқсастықты ғана көздемеген. Автор ұлдарының ұлы әкесіне деген ерекше махаббаты мен шексіз мақтаныш сезімін бейнелеуді мақсат еткен. Мемлекет басшысы жұртшылықты Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойымен құттықтап, хакімді бір тұтас ұлт болып ұлықтау біздің перзенттік парызымыз екенін атап өтті. Хакім Абайды бір тұтас ұлт болып ұлықтау біздің перзенттік парызымыз. Ұлы ақынның рухына тағзым ету үшін мен осы қасиетті топыраққа арнайы келіп отырмын. Қала тұрғындарын және бүкіл елімізді Абай мен оның ұрпақтарына арналған жаңа ескерткіштің ашылуымен шын жүректен құттықтаймын. Абай жаңа әдебиетіміздің негізін қалаған ақын ретінде ел тарихында айрықша із қалдырды. Оның еңбектері бір ғасырдан астам уақыт өтсе де өзектілігін жоғалтқан емес. Әлі күнге дейін баршамызға рухани азық болып келеді. Ақынның ғибратты ғұмыры мен мол мұрасы халқымыздың және жаһан жұртының асыл қазынасы. Абайдың өсиеті өскелең ұрпақтың айнымас темір қазығы. Президент дамуды тежейтін бес дұшпаннан арылып, елдік мүдде жолында еңбек етсек қана қоғамдық сананы жаңғыртатынымызды айта келіп, Абай аманатына адал болуымыз керек деді. Жауапты мемлекет, жауапты қоғам, жауапты адам жүйесінің берік орнығуы ақын айтқан асыл қасиеттерге байланысты екеніне тоқталды. Мына еңселі ескерткіш жас ұрпаққа тағылымды ой салуға тиіс. Абай және оның сөзі мен сын жалғаған парасатты перзенттері Ақылбай мен Тұрағұл елге үлгі болған тұлғалар. Мұнда ұрпақ сабақтастығы, әке мен баланың сыйластығы бейнеленген. Бұл Құнанбай қажы әлеуетінің тектілігін танытатын туынды. Абай шаңырағының тағылымы ұлт ұлағатының көрінісі. Жалпы тәлім тәрбие ұлт сапасын қалыптастыратын басты фактордың бірі болуы керек. Семейге жасаған жұмыс сапары барысында Қасым Жомарт Тоқаев жалпы көлемі 203 гектар болатын Қарағайлы ықшам ауданында салынып жатқан құрылыс жұмыстарының барысымен танысты. Жуырда мұнда 1405 пәтерлік 20 тұрғын үй пайдалануға берілген. Мемлекет басшысының тұрғын үй құрылысын дамытуға қатысты тапсырмасы өз нәтижесін беруде. Соңғы 2 жылда 200-ден астам мұқтаж отбасыларға Қарағайлы ықшам ауданынан пәтер берілген. Көпбалалы аналармен кездескен президент мемлекет әлеуметтік қолдауды жалғастыра беретінін айтты. Мақсатымыз бұл балалы емес, қармақ беру. Қанша балаларыңыз болатын болса, ең алдымен еңбекпен айналысу керек. Еңбек деген бірінші орында болу керек. Еңбек болмаса ешқандай табыс болмайды ғой. Сондықтан шын мәнінде үкімет жергіліктерді бере береді. Әсіресе мұқтаж адамдарға, көп балалы аналарға жәрдем береді. Бірақ дегенмен бірінші қатарда еңбек болу керек. Сіз сияқты көп балалы аналар еңбекпен айналысу керек. Сондықтан сіз осындай аналарға үлгі болып табыласыз. Көп балалы аналар еңбек мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде көрсетіліп жатқан қолдауға кәмелеттік жасқа толмаған 4 және одан да көп баласы бар отбасыларға берілетін әлеуметтік жәрдемақы сомасының ұлғаюына, семейді дамытудың кешенді жоспарының қабылдануына қатысты алғыстарын айтты. Сонымен қатар отбасылық бизнесі дамытуға берілетін гранттардың тізімін кеңейту, грант сомасын ұлғайту жөніндегі ұсыныстарын жеткізді. Президент Қарағайлы ықшам ауданындағы бірегей спорт кешенін аралап көріп, мұндай нысан Қазақстанның әр қаласында салынуы қажет екенін атап өтті. Бердібек Қарымбай, сюжет Қазақстан Республикасы президентінің телерадио кешенінің қолдауымен жасалды.